Астаналықтар да әбігерге түсу мүмкін. Ертең қар жауады. Синоптиктер осылай деп дабыл қағуда. Көлік жүргізушілердің қысқа дайындығы қалай? Оларға түсіндірме жұмыстары жүргізілді ме? Әріптесім Дәрбек Бақытбек сұрады. Бүгін бас қалада жаңбыр жауып тұр. Алдағы күндері ақұлпа қар түседі. Көлігімнің дөңгелегін ауыстырып үлгерім керек. Қайда барсам да кезек көп. Бұл түрмен бүгін бітпейтін секілдімін. Одан да өзім әуреліп көрейін. Елордалықтардың көбі қысқа дайын емес, тіпті дөңгелек әлі алмағандар да бар. Дөңгелек дегенді ауыстырамыз, аларса. Внезапно шығып кетті қар. Гололедка трассада. Қазір Көкшетауыма барып дайындық жасаймын. Дөңгелек ауыстырдыңыз ба жалпы? Жоқ, алмастырмаймын. Қар жауса алмастырамыз. Қазір білмеймін, еріп кететін сияқты. Көп уақыт суық болатын сияқты емес. Синоптиктердің сөзінше 12 қазаннан бастап еліміздің басым бөлігінде қатты күн суытып қар жауады. Тіпті республиканың орталығында және шығысында көктайғақ болады дейді. Қазақстанның оңтүстігі мен оңтүстік шығысында жаңбыр, таулы аудандарда жауын шашын, жаңбыр мен қар түрінде болады деп болжануда. Республика бойынша жел күшейеді, түнгі және таңертеңгі сағаттарда тұман түседі. Еліміздің батысында ғана антициклонның әсерінен ашық ауа райы болжанады. Ал тәртіп сақшылар жүргізушілерге аса сақ болуды ескертеді. Жол қауіпсіздігі үшін көлік иелері жыл мезгіліне сәйкес дөңгелектерді уақытында ауыстыру қажет дейді. Әрине, ең бастысы амандығың үшін маңызды. Дәрбек Бақытбек, Нұржан Махмұтов, Астана Таймс.